алматыда көліктерді заңсыз тіркеумен айналысқан қылмыстық топ ұсталды күдіктілер темір тұлпарлардың бірегей кодын өзгерту және құжаттарды қолдан жасаумен айналысқан ішкі істер министрлігінің мамандары тексеріс кезінде жерасты цехін анықтапты жалпы тіркеуге заңсыз жүз елуден астам көлік қойылған екен қазір заттай дәлелдемелер тәркіленіп он адам ұсталған олардың арасында арнайы халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары мен делдалдар бар акционерлік емес қоғамның қауіпсіздік қызметмен бірлесіп тексеру жалғасуда мемлекетке заңсыз әрекеттерден келтірген залал шамамен 320 миллион теңгеден асты Алайықтық, мәліметтер базасындағы ақпаратты заңсыз өзгерту мен көлік құралдарының сәйкестендіру нөмірлерін қолдау жасау фактілері бойынша он жеті қылмыстық іс тергелуде